Стамбулга барууга және кыдырууга 4 күнгө канча кетти? Актөбеден Актауга дейин поездбен жетип, Актаудан Стамбулга самолетке мындык. Бир адамга билет 40 000 теңгеге шыкты. 2 адамга барып келүүгө 160 000 теңге кетти ғой. Билеттерди багажсыз алдык, сол себептүү ушундай арзан багага шыкты бизге. Аэропорттан сразу метрого карай өтүп, сол жактан коомдук көлүкпен жүрөбүз деп чечтик, өйткөнү бул жакта такси өтө кымбат экен. Метро, троллейбус, автобус, паромго мүнүү үчүн Стамбул карт сатып алдык. Ичине 300 лирли салып койдук. Аэропорттан сразу $200 лирге айналдырып алыңыз, өйткөнү проездге керек болот. Метрого мүнүп, конечныйга дейин бардык. Калай жүрүү керек, кайда мүнүү керек, баарын Google картадан карай аласыздар. Метродон түсүп, паромго мындык. Паромның бағасы 28 лир екен. Біздің ақшамен 500 теңге да, по-моему, да? 5 теңге. Зато жер көріп, бел көріп қайтасың. Чемучи таксиге 10 000 төлегенше. Исуп Мирағыл дегенде түсіндім дейсің ғой. Неге судың жағасына келеді? Береңе, әкел, көрейін. Қанша лир деді? Түсінбедік, не мынау деп самсама. С чем? Мясом? Білмеймін. Қаш. Тіл білмегеннен кейін нан жеп отыр. Сыбай, ашық өтеді. Иә. Несіне перец сұрау? Тамақтанып алып, отельге келдік. Отель бізге 3 түнге 63 000 теңге шықты. Заттарымызды отельге тастап, осы жақын жерде барлық туристік орындар орналасқан, соларға қарай шықтық. Бірінші күні сразу Айя София мешітіне кіріп кеттік. Бағасы өте қымбат екен. Лучше кірмей ақ қойыңыздар. 2 адамға 60 000 теңге шықты. Айя София Византия кезінен христиандардың соборы болған, одан кейін мешітке айналдырған. Мешіттен шығып, осындай музейіне кірдік. Бұл жақта соның Византия кезінен тарихының, қазірге дейінгі тарихын барлығын көрсетіп шықты. Бізге ұнады. Мешітке кіру, музейге кіру по-любому 60 000 теңгеге тұрмайды. Но если хотите, бір рет кіріп шықсаңыздар болады. Жолдан шаршап келгендіктен ішке келіп демалып алдық. Жақсылап тұрып ұйықтап алдық. Кеште отырып, сол жерден тамақтанып алып, ары қарай Галатский башняға шықтық. Тамаққа 2 адамға примерно 6-7 000 теңге кетеді. Арзан жерлерді қарауға болады. Атақты Галатский башняға келіп, видео, фотоға түсіп, осы атмосфераны сезініп қайттық. Естен ол шақты. Өткізбейді ол сен барлығы балық аулап отыр ғой. Одан шығып, Галатский мостпен түнгі Стамбулды көріп, жаяу қайттық. Стамбулдағы бірінші күніміз осылай өтті, ал екінші күн одан да қызықты өтті. Қазір екінші бөлімді саламыз.